Хабар арнасын тілшілер әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, суырда аудармада Жанбота Сәрсенбаева. 1993 жылы 15 қараша күні тәуелсіз Қазақстан халқы ескі рубльді айналымға жаңа енген ақша теңгеге айырбастады. Бұл күн ұлттық валютамыздың күні болып бекітілді. Содан бері міне 25 жыл өтті. Ширек ғасыр ішінде теңге тәуелсіз экономиканың темірқазығына айналды. Ұлттық валютамыздың алғашқы сериясы Англияда басып шығарылып, елге құпия түрде 4 ұшақпен жеткізілді. Ил-76 әуе кемелері Лондон-Алматы бағыты бойынша бір апта ішінде 18 рет барып қайтқан екен. Ал қағаз банкноттардың дизайны тарихымызға негізделіп жасалып, беткі жағында Әл-Фараби, Абылайхан, Абай, Шоқан сынды тұлғалар бейнеленді. 2011 жылы жаңартылған 10,000 теңгелік банкноты ақша белгілерін жинаушылардың халықаралық қауымдастығының нұсқасы бойынша жыл банкноты болып танылды. Келесі жылы 5,000 теңгеде осы атақты иеленді. Ал 2013 жылы ұлттық валютамыз 3 жыл қатарынан жыл банкноты атанды. Бұл жолы 1,000 теңгелік банкнотаның дизайны өзгелерінен ерекшеленіп түсті. Айта кету керек, ұлттық валютамыз айналымға енер алдын еліміздің алтын валюта қоры небәрі 970 миллион теңге болды. Ал қазір бұл көрсеткіш 90 миллиард долларға жетті. Тәуеткен тәуелсіздігіміздің ұлттық нышаны теңгенің тұрақтылығы мен ел экономикасының жоғары болуы елді алға жетелейтін маңызды фактор. Әрбір елдің валютасы мемлекеттің тарихын баяндап, заманауи саяси экономикалық жағдайын және жаһандық дәрежесін сипаттайды. Отандық сарапшылар жүргізген сауалнама қорытындысы осыған саяды. Сауалнама барысында азаматтардан тәуелсіздіктің ең басты жетістігі не деген сұрақ қоямыз. Сол сұрақтың нәтижесі бойынша мынау елдегі бейбітшілік, жалпы біздің территориямен қоса халықтың біршама бөлігі осы ұлттық валютаны атайды. Яғни біздің азаматтар үшін 4 теңгеміз бұл біздің тәуелсіздігіміздің ажырамас бір бөлігі. Алматыда қазақстандық қаржыгерлердің 8-ші конгресі басталды. Жиынға 20 елден 300-ден астам маман келіп қатысып отыр. Конгресс аясында орталық банктердің заманауи әлемдегі рөлі, цифрлы Қазақстан дәуіріндегі сақтандыру нарығын дамыту, қор нарығының негізгі мәртебесі және оның болашағы, қаржы нарығының тәуекелдер мен оның жаңа бағдарламалар сияқты тақырыптар қозғалады. Делегаттар өзара тәжірибе алмасып, қаржы жүйесіндегі қателерге төтеп беру жайын талқылап жатыр. Бұл тұрғыда қаржы институттары дамған мемлекеттерден келген білікті мамандардың пікірі, талдаулары біз үшін аса маңызды. Жаңа технологияларды енгізу бойынша да тың ақпараттарға қарық болдық. Шымкент қаласында тұңғыш рет Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы өңіраралық ынтымақтастық форумы өтіп жатыр. Көрші мемлекеттің Шым шаһар мен алыс-берісі жолға қойылған. Мәселен, кәсіпкерлік, сауда-саттық, тауар айналымында қарқын бар. Әсіресе экспорт бағытында отандық тауарлардың үлесі Өзбекстанда басым көрінеді. Форум барысында туризм бойынша панельдік сессия және іскерлік кеңестің отырысы да жүріп жатыр. Себебі екі мемлекетте де туризм саласын дамытуға барлық мүмкіндік бар. Осыған қазір қос ел арасында әуе тасымалы темір жол мен көлік қатынасы жолға қойылған. Форум аясында өзбек тағамдарының фестивалі мен техникалар көрмесі де өтеді деп жоспарланып отыр. Цифрлы трансформаторға қосылу керек. Бұл жаңа технология энергетика саласындағы күрделі мәселелерді шешуге сеп болмақ. Дәл осындай ұсыныспен бүгін Астанада энергетикалық форум өтті. Спикерлердің айтуынша, энергетика саласындағы сандық жүйе қазір әлемде кеңінен талқылануда. Мұндай трансформатор жобалау уақытын 25%-ға, әрі қызмет көрсетуді 15%-ке төмендетеді. Тіпті қашықтықтан бақылайтын онлайн жүйесі бар. Бұл трансформаторда қауіпсіз әрі жылдам бақылауға мүмкіндік береді. Келесі жылдан бастап елдегі барлық тері бұйымдары таңбаланады. Бұл Еуразиялық экономикалық одақтың келісім аясында жүзеге асырылып жатқан жаңашылдық. 2017 жылы пилоттық жоба қолға алынғалы 242 мыңға жуық тері бұйымы маркаланды. Оның арқасында қазынаға түскен кеден бажы мен импорт салығы
1,7 есеге артып, 287,7 миллион теңгеге жетті. Бұл тауар түрлерін импорттайтындардың қатары 10 ай ішінде 63-тен 90-ға дейін көбейді. Ал ішкі салық түсімі 183 миллионға дейін артты. Таңбалау көлеңкелі бизнеспен күресті де күшейтті. Мәселен, қазір тері бұйымдарын сататын субъектілердің саны 6,2 есеге азайып, 243-тен 39-ға жетті. Тері бұйымдарды таңбалайтын адам ол екінші деңгейдегі эмитент деп аталады. Екінші деңгейдегі эмитентке заявка тастап, салық төлеушілер сол екінші деңгейдегі эмитенттен таңбаны алып, тері бұйымдарына іледі. О тері бұйымдарына ілуінің үш түрі бар. Ол іліп салынатын, одан кейін жабыстырылатын және тігілетін таңбалар. Бізде енді Қазақстанда көбісі ілінетін таңдап жүр. Алматы облысында соңғы 3 жылда ауызсудың сапасы айтарлықтай жақсарды. Сарапшылар мұны халықтың орталықтандырылған ауызсумен қамтамасыз етілу көрсеткішінің өсуімен тікелей байланыстырады. Бүгінгі таңда бұл көрсеткіш 86% болып отыр, алайда нарықта сапасыз тауар әлі бар. Ас өнімдерінің ішінде талапқа сәйкес келмейтін сынамалар ет және сүт өнімдерінен байқалады. Сапасыз тауарлардың басым бөлігі, яғни 60%-ке жуығы шетелден әкелінген. Например, говорят, колбаса халал. Мысалға алса, халалшы жоқ дейді. Алайда, іш жүзінде шошқа етінің ДНК бар. Гендік деңгейде осындай зерттеулер нәтижесі бар. Және бүгінгі таңда бұл өте маңызды болып тұр. Сол себепті біз зерттеулерді қарқынды түрде жалғастырамыз. Жақан жаңалықтары. Ұлыбритания үкіметі Еуроодақтан шығу туралы келісім жобасын мақұлдады. Бұл туралы осы елдің премьер-министрі хабарлады. Тереза Мэй мақұлданған 585 бетті құжаттың мәтінін бүгін парламентте баяндауға уәде етті. Бүгін Еуроодақ тарапынан басты келіссөз жүргізуші Мишель Барни. Еуропалық кеңестің президенті Дональд Туске Брексит бойынша барлық жағдайды мәлімдеуі тиіс. Ал сарапшылардың пайымдауынша Британия парламенті Тереза Мэйге сенімсіздік вотумын жариялауы да мүмкін. ОПЕК пен осы ұйымға кірмейтін елдер келесі жылы мұнай өндіру көлемін тәулігіне 1,4 баррельге азайтуы мүмкін. Бұл туралы Абу-Дабиде өткен кездесуде айтылды. Ұйымға мүше елдер бұл мәселені келесі айда Венада талқылайды. Мұнай өндіруші елдердің пайымдауынша келер жылы шикізат қоры артып, ұсыныс пен сұраныс тепе-теңдігі бұзылуы мүмкін. Осы ретте Эр-Рияд 90-нан бастап қара алтын өндірісін тәулігіне 500,000 баррельге қысқартпақ. Дәл қазір Астанада тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы құрылыс Экспо Смарт Сити 2018 атты халықаралық көрмесі өз жұмысын бастады. Шараға отандық көрші Ресей елінің, Беларусь, Украина және Германия сынды мемлекеттердің компаниялары қатысып, өздерінің тұрмысқа қажетті ақылды құралдарын таныстыру үстінде. Көрмеден әріптесім Риат Шони бізбен тікелей байланысқа шығып, ақпараттармен бөлісуге әзір. Риат, қайырлы күн. Көрмеден қандай қызықты зат көрдіңіз? Рахмет, Мөлдір. Бұл халықаралық көрме осымен 11-ші рет ұйымдастырылып жатыр екен. Мұнда тұрмысқа қажетті түрлі ақылды құралдар қойылған. Мәселен, мына қоқыс жәшігі қайта өңделетін қағаз, картон шыны секілді заттарды жер астында сақтау жүйесімен тиімді. Сыйымдылығы 3 текше метр, бір өзі мынадай қоқыс контейнерін алмастыра алады. Механизмі қалай дейсіздер ғой? Бұл жәшік 1,5 метр жер астына көміледі. Ішінде арнайы қабы бар, барлық қоқыс соның ішінде жиналады. Ал кейін толып қалған жәшікті тазарту үшін келген жүк көлігі тек қақпағын ашып, ішіндегі қапты басқасына ауыстырады. Тағы бір компания мұнда тұрғын үй кешенін бір орталықтан басқару жүйесін ұсынып отыр. Яғни су, жылу, жарық беру үйдің маңында орналасқан орталықтан басқарылады. Бұнда тіпті қай үйде қандай апат болғандығын көрсетіп, жедел шара қолдану қажеттігін ескерте алады. Тағы далаға подъезге қойылатын үнемдегі шақылды шамдар да көрсетілді көрмеде. Электр энергиясын үнемдеуі 85% көрсетті. Бізде ол жаңағы паркинг, сонген ЖКХ. Өте қазіргі кезде сұраныс ЖКХ шамдары. Подъезде тұрады, тоже үнемдеу 90%-ға көрсетіледі. Айтатын заттар әрине көп, бірақ оны қолмен ұстап, сынап көрген дұрыс. Көрме өз жұмысын ертең аяқтайды. Онда қалалық экономикадағы жасыл ақылды технологиялардың қол жетілімділігі атты арнайы сайт-ивент өтеді.
Мөлдір, мендегі бар ақпарат осы. Сөз кезегін өзіңізге берем. Рахмет, Риат. Халықаралық көрмеден бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Риат Шони болатын. Әзірге келіскен жаңалықтар легосымен тәмам. Келесі эфирде жүздескенше.